Мемлекет басшысының жуырда жарияланған 5 әлеметтік бастамасында жастардың жоғары білім алу мәселесіне ерекше екпін түсірілген болатын. Бұл тұрғыда биылдан бастап жоғарғы оқу орындарына қосымша 20 мың білім грантын бөлу, жастарды жатақханамен толықтай қамту тапсырылды. Жағымды жаңалықты жайық жұртшылығы да жылы қабылдады. Себебі өңірде дәрігерлер мен мұғалімдер жетіспейді. Өндіріс орындарында техникалық мамандар тапшы. Орал шахарындағы нөмір 6-шы емхананың дәрігері Галина Лабада жасы 70-ке толса да жұмыстан қалған емес. Себебі тәжірибелі педиатрдың орынбасар жас мамандар жетіспейді. Ну, я сейчас же работаю в кабинете здорового ребенка. Қазір жас мамандарға кеңес беріп тұрамын. Жалпы педиатрия өте күрделі мамандық. Себебі тілі шықпаған балаларға диагноз қою қиын. Ал балалар дертінен жазылған кезде жеңіске жеткендей қуанамын. Өңірде зейнет жасына жетсе де әлі еңбек етіп жүрген 214 дәрігер бар. Білім беру саласында 352 зейнеткер қолынан сынып журналын тастай қойған жоқ. Өндіріс орындарында да инженерлер тапшы. Мұны тұрақты өткізілетін жұмыспен қамту шаралары кезінде айқын аңғарамыз, дейді мамандар. Еңбек нарығына қажетті мамандықтар, ол дейтін техникалық мамандықтар. Егер де айта кетсек, ол дейтін әртүрлі инженерлер, ұстаздардың жетіспеуі байқалатын. Ол біріншіден жаңа дейтін математика, физика пәндері бойынша, химия пәндері бойынша. Білім туралы заң мен бюджеттік кодекске енгізілген өзгерістерге сәйкес былтыр бірінші рет жоғары оқу орындарында мамандар даярлау ісін жергілікті бюджет есебінен жүргізуге рұқсат берілді. Батыс Қазақстан облысында 190 оқу гранты бөлінді. Оның 24-і медицина, 66-ы білім беру саласына, қалғаны өзге мамандықтарға. Математика факультетінің бірінші курс студенті маңғыстаулық Айжан Қабылова тегін оқу мүмкіндігіне ие болғанына қуанышты. Грантта оқып жатқандықтан Батыс Қазақстан облысында бітірген соң жұмыс істеймін 5 жыл. Ақылы негізде оқу студенттерге қиын болады, қиын олардың ата-анасына да барлық жағына қиын болады, ал грантта оқу ол өте тиімді. Сала басшылары келешекте мамандар тапшылығы мәселесі толық шешілеріне сенімді. Себебі елбасының 5 әлеуметтік бастамасына сай биылдан бастап білім гранттары еліміз бойынша 20 мыңға артпақ. 5 әлеуметтік бастамасын жобасын көтерген болатын, соның ішінде мына бір жастарды оқумен қамту мәселесінде. Бұл енді қазіргі таңда айтатымыз ғой, 4-ші өнеркәсіптік революция деп жатырмыз. Соған қажетті мамандықтар және жастарды қолдау бағытында олардың әрі қарай білім алуына, еңбек орналасуына көп жағдайлар туғызады деп ойлаймын. Егер алдыңғы жылы өңірде мектеп бітіруші түлектердің 23% білім грантына ие болса, былтыр 30% тегін оқу мүмкіндігін жеңіп алған. Күні бүгін Оралдағы екі мемлекеттік жоғары оқу орнында 3135 студент грант бойынша білім алады. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, Хабар 24.